Барлықтарына сәлем. Бұл бізде кезекті IELTS reading талдауымыз болып табылады. Негізі мына тестті өз беттерімен жасауға мен сендерге кеңес беремін. Мына тестті бірінші комментарийда таба аласыңдар. Өз беттерімен жасап көріңдер. Сұрақтар бәрі бар. Мәтін орташа, мен қиын да жеңілді деп айта алмаймын. Орташа мәтін, таныс емес сөздер бар болуы мүмкін, бірақ ридингті бәрібір де таныс емес сөздер келеді. Бұған үйрену керек, және жалпы ридинг талдау үшін бізге түсіну керек. Ридингта бізге не керекті. Сонымен бірінші комментарийді өзіміз жүктеп аламыз, өзіміз таңдап аламыз, сосын осы видеоны қараймыз. Мен негізі қазір көрсеткім келеді жауаптарын және жалпы оларды қалай табады. Мәтінді оқымаймыз, әрине бірінші сұрақтар бізде. Так, бірден беске дейін бізде true, false, not given. True, false, not given. Бұны біз білеміз екен. Бір, local gulls and the migrating Arctic terns behave in the same way when offered food. Сонда не сұраптар? Gulls деген құстар және көшіп қонып жүрген арктикалық терндар, бүлінгалардың аудармасын, бірдей іс-әрекет істейді. Behave дейміз, бір нәрсе істеу, өз-өзін ұстау дейік, бірдей өз-өзін ұстайды. Оларға тамақ ұсынған кезде. When offered food. Offering емес, offered пассив болып тұр. Оларға тамақ ұсынған кезде. Енді тамақ ұсыну екі құс. Осыны іздейміз. Тамақ ұсыну екі құс. Осы мәтінен іздейміз. Так, мен есіме түсірейін. Жауап қай жақта? Міне. Arctic tern басталды. Міне offered басталды. Smelly herring, міне тамақ. Міне бір тамақ. Міне local gulls. И кеттік. Arctic tern from the extreme south of South America to the north to the Arctic Circle will take no notice. То есть байқамайды тамақты. Of a nice smelly herring offered from a bird watcher's boat along the way. Arctic tern байқамайды. While ал сол кезде local gulls will dive voraciously for such handout the tern flies on. Local gulls не істейді? Тереңге сүңгиді осындай бір қызық үшін. Мен білмеймін, voraciously handout деген сөздермен аудармасын білмеймін. Бізге ол қажет емес. Бізге қайталайтам. Не болса да кіргенде барлық сөздерді біле алмайсыңдар. Ол сондай заң осылай. The tern will fly on. Міне, екі түрлі, міне қараңдар. The Arctic tern resists destruction because it is driven at that moment by an instinctive sense of something we humans find admirable. In other words, blah, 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 blah. Сонда екеуі әртүрлі істейді. Arctic tern ignore, ал local gulls керісінше барады ұсынылған тамаққа. Сонда жауап қандай? Екеуі бірдей іс-әрекет істей ма? Жоқ, false. Что жауап false? Деп қойыңдар. Бір false. Екі. Experts' definitions of migration tend to vary according to their area of study. Эксперттердің анықтамасы, миграцияның анықтамасы көптеген жағдайда, осылай айтайық, көптеген жағдайда vary әртүрлі болады. Олардың білім алу ортасына сәйкес. Олардың білім алу облысына сәйкес. Әр эксперт миграция деген терминді әртүрлі айтады. Бұл бізде шамамен так. Биолог, шмиолог. Бұл бізде сұрақ ретсіз. Екінші сұрақ бізде ретсіз. Ол мына жақта. Мына жақтан емес. Міне, ретпен екен. But migration is a complex issue and biologists define it differently. Міне, migration бұл күрделі бір мәселе дейді, және биологтар оны сипаттайды әртүрлі. Биологтар әртүрлі сипаттайды. Depending in part on what sorts of animals they study.
не үшін әртүрлі деп санайды, өйткені олардың қандай жануарларды олар оқып жатқанына тәуелді барлығы. Сонда не әр эксперт миграцияны әртүрлі санай ма өз біліміне сәйкес? Иә. Бір биологтар, әр биолог өзі зерттейтін жануарларына сәйкес, өздері зерттейтін жануарларға сәйкес барлығын зерттейді. Окей, келесі сұрақ. Very few experts agree that the movement of aphids can be considered migration. Өте бірнеше аз маман дейді, келіседі. Эфидстардың қозғалысы, мен эфидс деген сөздің аудармасын білемін, әңгіме бәрі құстар туралы. Эфидстардың қозғалысы миграция деп қабылдана алады. Сонда қашан түрі болады? Қашан үшінші түрі болады? Егер жазылып тұр, өте аз эксперт эфидстардың қозғалысын миграция деп айтады. Қашан false болады? False бірнеше жағдайда болады. Егер бізде көп эксперт эфидстардың қозғалысын миграция деп айтады. Тағы не? Ешқандай эксперт эфидстардың қозғалысын миграция деп айтпайды. Немесе өте аз эксперт эфидстардың қозғалысын миграция деп айтпайды. Сол кезде де false болады. Жалпы false дегеніміз не? Ол белгілі бір элементтің өзгеруі. Қараңдар, үште бізде жалпы true false not given да курста үйреткенде бізге тірек сөздер табу керек. Тірек сөз қандай? Very few experts agree, movement of aphids, considerate migration. 1, 2, 3, 4 тірек сөз бар. Осы төртеуінің біреуі өзгерсе false, біреуі ғана өзгерсе, төртеуі де мәтінде бар болса, бір сөйлемде немесе екі сөйлемде, онда true. Егер төртеуінің екеуі, үшеуі немесе төртеуі жоқ болса, онда ол not given. Егер просто екеуі жоқ болса, ол уже not given. Міне осылай бізде болады. Енді осыны мәтінен іздейік. Жалпы мына жақта міне considerate migration, міне zooplankton can also be considered. So can the movement of aphids help having depleted the young leaves on one food plant? Міне тура солай апидстардың қозғалысы да қашан having depleted the young leaves on the one food plant, олардың тұқымы then fly onward to a different host plant with no one aphid ever returning to where it started. Қандай түсінік, шамамен бізде қандай ақпарат бар? Бізде бар movement of aphids, бізде бар considerate migration. Бірақ бізде agree және few experts жоқ. Айттым, 2, 3, 4 тірек сөздер бар. Біреуі өзгерсе false, екеу, үшеу, төртеу өзгерсе not given. Сондықтан 3 бізде not given. Жалпы бізде эксперттер келіседі, келіспейді деген ақпарат жоқ эфидстардың қозғалысы туралы. Жоқ ондай. Жоқ. Қанша эксперт, жалпы эксперт деген жоқ. Ондай жоқ. Бізде бар эфидстар бар, эфидстардың қозғалысы бар, migration бар, so can деп тұр міне, тура солай деген сияқты ғой. Ал анау жоқ бізде. Эксперт и келіседі, келіспейді. Окей, келесі төртінші сұрақ. Aphids journeys are affected by changes in the light that they perceive. Эфидстардың саяхатына әсер етеді жарықтың өзгерісі, олар қабылдайтын жарықтың өзгерісі әсер етеді эфидстардың қозғалысына. Сонда біз қандай тірек сөздер? Aphids journey affected by changes in the light they perceive. Көбіне 3 немесе 4 тірек сөз болады. Осы 4 тірек сөз.
осы төртеуі бар болса, синонимдастары true. Так, іздейміз осы тірек сөздерді мәтіннен. Так, жаңа біздің міне сұрақтар ретімен. Так, affects, light, affected. Так, affectстар үстінде. Міне. They allow, міне, ары қарай сұрақтар ретімен ғой. They allow for the fact that, for example, aphids will become sensitive to blue light when it's time for takeoff on their big journey, and sensitive to yellow light when it's appropriate to land. Сонда, егер олар көк түске сезімтал болса, оларға ұшу керек. Егер олар сары түске сезімтал болса, онда олар қону керек. Сонда сұрақ, түс эфитстардың қозғалысына әсер ете ма? Қараңдар, біз эфитс journey деген таптық. Әсер етеді деген таптық. Қалай әсер ететін? Ұшады, түседі. Түстердің өзгеруі, көк түс болса анандай, сары түс болса анандай. Олар қабылдайтын то есть төрт тірек сөзді бар болса true. Егер осылай сендер іздейтін болсаң, сендерде әрқашан дұрыс жауап болады. Бізде true. Келесі, Dingle's aim is to distinguish between the migratory behaviors of different species. Dingle's деген кісінің мақсаты ол айырма жасау, әртүрлі жануар түрлерінің миграциялық әдеттерін арасында айырмашылық жасау болып табылады. Dingle's іздейміз. Жалпы Dingle's бізде қай жақта? Бізге Dingle's деген кісіні табуымыз керек. Жаңа көрдім мен оны. Міне. Dingle is an evolutionary biologist who studies insects. His definition is more intricate than Berger's, citing those 5 features that distinguish migration from other forms of movement. Так, тірек сөздерге оралайық. Біз таптық, қай жақтан іздеуіміз керек. Тірек сөздер қандай? Dingle, оның мақсаты айырмашылық жасау, миграциялық әдеттерде әртүрлі жануарлардың. Сонда бізде былай болу керек. Dingle'ның мақсаты ол әртүрлі жануарлардың миграциялық әдеттері арасында айырмашылық жасау. Бізде мәтінде не деп тұр? Так, Dingle. Бізде мәтінде Dingle'ның нақтылайды 5 ерекшелікті миграцияны басқа қозғалыстардан ажырататын. Сонда ол жануарлардың миграциясын ажырата ма, әлде миграцияны басқа қозғалыстан ажырата ма? Миграцияны басқа қозғалыстардан ажыратады. Қараңдар, көрсетейін сендерге. Dingle бізде бар, X деп қойын. Мақсат бар, ажырату бар, мынау бір тірек сөз. Бір тірек сөз деп алайық. Migratory behaviors of different species. Осы бәле бізде жоқ. Осы мәтінде жоқ бізде. Мынау бізде мәтінде жоқ. Сонда бізде бір тірек сөз мәтінде жоқ. Осы себепті мынау бізде false. Жоқ. Dingle'дің мақсаты ажырату миграцияны басқа қозғалыстардан. Все. Сонда бізде бір ақпарат қана жетіспейді. Бір ақпарат жетіспесе бізде false. Короче, false. Бізде бір ақпарат жетіспесе false. Осылай бәрін істеп тастадық. Бір false, 2 true, 3 not given, 4 true, 5 false. Келесі сұрақта бізге қосу керек. 6-7 жалғасын табуымыз керек. Мына жақта не болады ары қарай? Мына жақта не болады? Так, according to Dingle, migratory routes are likely to. Dingle'ге сәйкес миграциялық жолдар көбіне болады, ықтималдылығы жоғары. Dingle и миграциялық жолдар.
осы екі бізде тірек сөз, осы екеуін біз табуымыз керек. Так, дингл и миграциялық жол. Шамамен басында міне. Так, міне дингл, Хью дингл, міне миграциялар, they are prolonged movements. Ол сонда не айтты? Олар міне миграциялық жолдар, олар prolonged movements, олар тік, linear, зигзаг емес, тік, linear. They involve special behaviors concerning preparation. Олардың ішінде арнайы іс-әрекет бар, дайындықты қамтамасыз ететін, such as overfeeding, көп тамақ ішу сияқты, және келу. Олар қажетсінеді арнайы энергия орналасуын. Және тағы біреу көшіп қонатын жануарлар өте мұқият, өте қатты мұқияттылықты қамтамасыздандырады өз-өздеріне деген білдіреді. Так, бізде жауап қандай? Сонда be discouraged by difficulties. Жоқ, rude оған difficulty кедергі бола алмайды. Емес. Travel on open land. Жоқ, migratory routes travel істей алмайды. Migratory route eat істей алмайды. Migratory route күн сайын қайталанады деген ақпарат жоқ. Migratory route игнорить ете алмайды ештеңе. Migratory route ол басқарыла алмайды сумен. Су басқара алмайды migratory route. Migratory route деген көшіп қону жолы, бағыты. Follow a straight line. G болады. Міне, миграциялық жолдар, олар тік. Олар тік, сызықты ұстанады. Міне бізде жауабы тұр. Linear деген тұр. Міне, they tend to be linear. Олар тік дейді. Миграцияның жолдары тік. Миграцияның жолдары тік болу керек. Келесі бізде сұрақ. To prepare for migration, animals are likely. Миграцияға дайындалу үшін жануарлар не істейді көбіне? Миграцияға дайындалу. Соны іздейміз, миграцияға дайындалу. Міне дайындалу, міне preparation. Не істейді олар? Overfeeding. Олар overfeeding істейді. Миграцияға дайындалған кезде. Болды. Негізі мынау ең қиын тапсырмалардың бірі осылай қосу әріптерді. Бұл қатты шатастырады, уақыт көп алатын андай тапсырмалар. Әр жауап келетін сияқты. Жануарларға кедергі келтіреді қиындықтар жоқ. Мен жаңа айттым, eat more than they need for immediate purpose. Міне overfeed, тым көп тамақ ішеді. Си болады, тым көп тамақ ішеді. Си жауап бізде дұрыс. Келесі. During migration, animals are unlikely to. Миграция кезінде жануарлар бір нәрсе істемейді. Likely деген ықтималдылығы жоғары, unlikely деген ықтималдылығы аз. Не нәрсеге ықтималдылығы аз миграция кезінде? Қиындықтардан қорқу дейік, қиындықтардың кедергі келтіруі. Unlikely to travel on open land where they can look out for predators. Unlikely to be repeated daily, unlikely to ignore distractions, unlikely to be governed by the availability of water. Так, миграция кезінде бізде не болады? Так, сендердің уақыттарыңды алмай қояйын мен. Так, барлығы жаңағы параграфта дингл, өйткені бүкіл әңгіме дингл туралы, динглдың сипаттаған миграцияны. To the great, which keeps and one more, migrating animals maintain an intense attentiveness to the greater mission, which keeps them undistracted by temptations and undeterred by challenges that would turn other animals aside. Сонда миграция кезінде, так, сұрақ қандай бізде? Миграция кезінде жануарлар не істемейді? Так, олар не істейді мысалы? Миграция кезінде жануарлар көбіне не істейді? Олар бізде
undistracted by temptations. Бұл қазіргі сәттегі қалауларға қалаулар оларға кедергі келтірмейді. Undeterred by challenges, қиыншылықтар оларды сындырмайды. Міне осы екеу сонда қиыншылықтарға олар не істемейді? Қиыншылықтарға сынбайды. Be discouraged by difficulties. Жауабы difficulties деген challenges, discourages деген undeterred. Міне сөз мәтінде бізде тұр. 9. Arctic terns illustrate migrating animals' ability to Arctic terн табамыз. Ол сонда Arctic terндар көрсетеді миграция жасайтын жануарлардың қандай қабілетін. Arctic terн тауып аламыз. Жауап келесі. Жауаптар ретімен қайда кетті? Міне бізде жауаптар. An Arctic tern flight to the extreme south of South America to the Arctic Circle will take no notice of a nice smelly herring offered from a bird watcher's boat along the way. Yet Arctic tern resists distraction because it is driven at that moment by an instinctive sense of something we humans find admirable. Larger purposes. Yes. Сонда Arctic tern бізде не істейді? Ол resist distraction. Ол кедергі келтіретін, назарды алатын заттарға қарсылық көрсетеді. Resist дегеніміз қарсылық көрсету, кедергі көрсету дегенді білдіреді. Сонда жауап бізде міне көрсетеді. Қандай қабілетті? Ignore жасауға кедергі келтіретін. Distraction дегеніміз алаңдататын заттар. Вот. Сонда ол бәрін ignore жасайды. Arctic tern ол өз мақсатына, өзінің керек жеріне ұшады. Все. Басқа ештеңе ол істемейді. Келесі. Мына жақта әңгіме Pronghorns туралы. Мәтінен жеңіл түрде Pronghorns тауып аламыз. Pronghorns rely on their eyesight and табамыз. Міне rely on Pronghorns и eyesight. И тағы бір нәрсе. Сонда олар Pronghornстар сенеді. Көзіне және тағы бір нәрсеге сенеді. Жыртқыштардан аулақ болу үшін. Екі нәрсеге сенеді. Жыртқыштардан аулақ болу үшін. Pronghornдар тауып алайық мәтінен. Міне Pronghorn құстар емес, which resembles an antelope. Бұл бір антилопаға ұқсас бір нәрсе дейді. Though they are unrelated, is eyesight тауып алуымыз керек. Eyesight, көз қабілетін. Is the fastest land mammal of the New World, one population which spends the summer. Все, дауыс шықты мысал екен. Міне distance vision ол бізде алыстан көру қабілеті и тағы не? Speed. And the speed. Keep safe from predators. Міне predators тұр. Міне eyesight деген синонимі тұр. And не? And the speed. Sonra жауап бізде міне speed болады мына жақта. Міне бізге бір ғана сөз таңдауға болады. Міне осылай. Келесі. One particular population's summer habitat is a national park and the winter home is on the бір нақты белгілі бір популяцияның жаздағы өмір сүру ортасы бұл ұлттық парк және қыстағы үйлері қайда? Where they go to avoid the danger presented by the snow. Короче, қыста қай жақта олар жүреді? Pronghornдар. Біз соны табуымыз керек. Қыс, жаңа мен қысты көрдім.
міне summer in the mountain grand follow a narrow route from its summer in the mountain across the river for the month they provide not from migration route in the theoretical if they can pass қыс қайда блин міне қыс over winter қыста олар қайда барады they can't reach their bounty of summer grazing if they can't pass through again in autumn escaping south onto those wind-blown plains they are likely to die trying to overwinter in deep snow. Так, мына жақта қыс жоқ, иә. Так, давайте сұрақтар қайтадан оқып жіберейік. Мына жақта бір нәрсе жетіспей жатыр бізге. Where they go to avoid the danger presented by the snow at the time of the year. Сол жақта олар қашады қар көрсететін қауіптен, қардың қаупінен бір жаққа қарай қашады. Міне қашады escaping south onto those wind-blown plains where they are likely to die. Ол жақта көбіне олар trying to overwinter in the deep snow. Сонда қай жаққа олар қашады? Plainsқа қашады. Wind-blown plains. Дұрыс жауап бізде сонда 11-де plains болады. Басқа ешқандай жауап келе алмайды бізде. Келесі. However, their route between these two areas contains 3. Міне, үш бір бәле. Continue on at one of the bottlenecks. Forested hills rise from a living corridor, increasing the outmass leading toward the cruise. Pronghorn threatening to choke off the passage away. Так, олардың жолы екі жердің арасында. Сол жерде үш бір бәле бар. Олардың жолы екі нәрсенің арасында. Немелем мына мәтінде бір нәрсе жетіспей ма? Мен өзім талдағанда барлық сөздер болды. Так, или мен қате қарап отырмын. Plainстен кейін жауап. Все, да. Міне, these pronghorn are notable for the invariance of their migration route and the severity of its construction at 3 bottlenecks. Міне, 3 bottlenecks. Міне бізде шықты. 3 bottlenecks. Все, барлық сөздер жетіп тұр. 3 bottlenecks. И келесі 13. One problem is the construction of new homes in a narrow of land of the pronghorns route. Сонда үйлердің салынуы бір жерде пронghorндардың жолында орналасқан. Тар бір нәрсе, тар болу керек. Так, үйлер. Міне, үйлер, private homes. Міне, corridor, only about 150 meters wide. Only дегеніміз аз. Only about дегеніміз аз. Тек қана сондай деген сияқты. Сонда тар дегенмен бірдей. То есть wide дегеніміз кеңдігі, тек қана осындай ол кең.
ол нені біледі? Тар дегенді біледі. Тар дегенді біледі. Narrow, ой, тар деп бекер жаздым. Narrowдың синонимі only about 150 meters wide. И не тар, не нәрсе тар. A corridor. A corridor бізде тар. A corridor бізде тар. Increasing development is leading. Сонда жауап a corridor. То есть corridor дейік. Бір сөз жазуымыз керек қой. Артикль бір сөзге саналады. Corridor. Narrow corridor. И тағы бір жауап бар. Мен өзім коридорды белгіледім. И тағы бір жауап бар. Ол бізде passage away. Threatening to choke of their passage away. Passage away, коридор екеуі синонимдас. Екеуі де өтетін жерді білдіреді. Екеуі де тар осы мәтінде, сондықтан мына жақта narrow және коридор және passage away екі жауаптың біреуі дұрыс. Екеуін қайсысын жазсаңдар да дұрыс болып табылады. Міне осындай бізде мәтін қайталайтам, жеңіл да қиын да емес, орташа деңгейдегі мәтін. Сонда да бізде біраз уақыт алды осыны талдауға. Қиын мәтіндер мен алдағы уақытта талдаймын. Біраз қиын мәтіндер бар. Бір менің ең қиын кездескен мәтінім бар. Анау туралы. Қалай аты? Көпір туралы. Ой, бір архитектор мен көпір туралы. Окей. Видео ұнаса лайк, комментарий сендерден күтемін. Барлықтарына рахмет. Сау болыңыздар.